Арна өзімізді жалғастырады. Эфир сізгінде мен жанар бейдігерей. Армысыздар. Бас Қазақстан облысында су тапшылығын тұралатқан тауарлы балық шаруашылығы биыл қайта жандана бастады. Кеуіп қалған өзен көлдердің арнасы толды. Шаруалар жалға алған су айдындарына шабақ жіберіп жатыр. Олар тиісті мекемеден каналдардың суын құрғатпауды сұрап отыр. Әйтпесе шаруашылық тағы да құрдымға кете ме деп алаңдайды. Мен мында шықтым. Жер келдім. Қажымұхан Борашев балық өсіруді 6 жыл бұрын бастаған. Алғашында жылына 30-40 тонна өнім алған екен. Әр балықтың салмағы 5 келіге дейін жеткен. Кейін су тапшылығы болып, шаш етектен шығынға батты. Жалға берілген көлде бір тамшы су қалмаған. Гидрологиялық жағдай биыл ғана оңала бастады. Шаруа енді тағы тәуекел етіп, кәсібін жалғастырып жатыр. Өз қаражатына 80 мың тұқы шабағын сатып алған. Атам ол айтады, жығылған күрсік тоймайды, сол енді қайтадан бастап жатырмыз. Алғасын енді көлді жалға алғаннан кейін, сенің мойнына болғаннан кейін енді оны бір жауапкершілік болу керек деп ойлаймын. Келесі жылы мына бақта 1 килограмм өлетсе, уже тауарлы болып есептеледі. Шабақтарды бірден көлге жіберсе, бәрі жыртқыш балықтардың жемтігіне айналары анық. Сондықтан шаруа оларды алдымен 2 бірдей жасанды су қоймасында өсіріп отыр. Жұмысшылар шабақтарды күніне 2 мезгіл қоректендіреді. Ал бұл табиғи көл жергілікті жұртшылық қоғалы деп атайды екен. Жасанды гидро нысаннан жиналған шабақтарды осында әкеліп жібереді. Бұл шабақтардың салмағы 250-300 грамм шамасында. Балық келер жылдан бастап ауылынады. Ал оған дейін көл тағы да таязданып қалама деп ойындайды шаруа. Сондықтан су шаруашылығын қадағалаушы кәсіпорыннан каналдардың ағысын қыс бойы үзбеуді сұрап отыр. Жаз айларының ыстықтығы байланысты әдебір суымыз кеміп қалып отыр тағы. Енді азын-шоғын әлде су болса, біз балық шаруашылығымен айналысқасын судың кішкене молда болған жақсы ғой. Бар уақытында суды алып қалу керек. Бізге керек су, басқа ешкім сұрап жатқан жоқ. Су сізге алып жатқан жоқсыз. Облыста тауарлы балық шаруашылығымен 26 кәсіпкер айналысады. Су айдындары трансшекаралық өзендер арқылы толады. Биыл Ресейден Қараөзен мен Сарыөзен арқылы 147 миллион текше метр су алуға келісім жасалған. Қазір соның 80% алынды. Сала мамандары Петимар су қоймасына жиналған тіршілік нәрін қыс бойы каналдарға жіберу көзделгенін айтты. Біздер суды жауып тастамаймыз. Қыс бойы сол су Санкебай каналындағы проточностьті қамтамасыз етіп тұрамыз. Судың ағыны болады. Минимум жаңағы 0,5 куб секунды беріп тұрамыз. Бір жақты механикалық тазарту жұмыстарын өткізген болатынбыз. Енді жаңағы 4 имаратты өткізілді ағымды жөндеуден. Енді ары қарай қаржыландыруға байланысты біртіндеп каналдың бойындағы имараттарды жөндеп және де тазарту жұмыстарын жалғастыратын боламыз. Балық инспекциясы басқармасының мәліметінше, биыл алғашқы жарты жылдықта өңір бойынша бизнес субъектілері көлдерге 225 мыңнан астам тұқы шабағын жіберген. Асыл тұқымды балық түрлерін өсіруді дамыту үшін бюджет есебінен 32 миллион теңге демеу қаржы бөлінді. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24. Алматы облысындағы Топар ауылы Шалғайда жатқан елді мекеннің бірі. Бірнеше жыл бойы Топар өзені тартылып, ауылға су жетпей құмға сыңды. Тіршілік нәрінен таршылық көрген тұрғындар бұл мәселені аудан облыс басшылығына айтумен ақ келген. Үнемі кейінге шегерілген іс басталып кетті. Келер жылы іледе су мол болса, қос ауыл арасы сулы, нулы өлкеге айналуы мүмкін. Аралтөбе ауылының маңында тегеурінде техника жұмыс істеп жатыр. Топар өзенінің құрғап қалған арнасын механикалық тазалау бір ай бұрын басталды. Содан бері өзенінің өзегі тамырланып кеткен бұта қурайлардан тұрмыстық қалдықтардан аршылды. Арналары бітелген, сон қазір механикалық тазалау жұмыстары бұрынғы арнасынан 2 метрге төмен қазып жатыр. Қазіргі биылғыдай су көп болса, осы арнамен толық жүреді деген жоспарда. Ол жерде мал суғаруға, ол жерде леден алыс Шалғай жатқан ауыл болғаннан осы Топар өзенінің суы барып тұратын Балатопар ауылына. Аралтөбе іле өзені мен Топар ауылының ортасында орналасқан. Топарға судың тартылып жатқанына жергілікті тұрғындар да қуанышты. Өйткені судың келуімен көп жылдан бері құрғап тұрған арна айдынға айналады. Ауыл тұрғындары жаздың аптап ыстығында өзен жағасын сайлайды. Қолдағы мал да су іздеп алысқа ұзамайды. 90 жылдар бір қазған, онда да құр бетін алып кеткен, енді мына бұл жолы өте жақсы қазды. Осы енді ауылдың бір үлкен бір жаңалығы, бәріміз қуанып жатырмыз. Жан жағы көгалданып, ауылдың іші сондай бір әдемі болып тұрады.
Қазір Арал төбеде мыңға жуық адам тұрады. Шалғайдағы шағын ғана ауылға жету қиын еді. Өйткені жол жағдайы нашар болатын. Бұл мәселелер реттелді. Ауылдың ішкі көшелері жөнделді. Кіреберіс жолға асфальт төселді. Көршілес жатқан топарға су Іле өзені арқылы барады. Кейінгі жылдары Іленің де деңгейі түсіп кетті. Күзде тіпті азаяды. Себебі егістік алқаптарын суару аяқталады. Бірақ соған қарамастан топар сусыз қалмайды дейді жауапты мамандар. Көктемде өзен деңгейі көтерілгенде халық көптен күткен суға қол жеткізбек. Қазір өзен арнасының 5 шақырымы тазартылып бітті. Жыл соңына дейін әлі 6 шақырым тазартылады. Ал су көктемде жіберіледі. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, Хабар 24, Алматы облысынан. Тұрғындары тығыз орналасқан өңірлерден жұмыс күші тапшы аймақтарға көш жалғасып жатыр. Биыл солтүстік Қазақстан облысына 2700-ден астам адамды қабылдау үшін арнайы квота бөлінді. Дегенмен аймаққа әлі де 5000-нан астам маман жетіспейді. Аққайыңдар өлкесіне арнайы жұмыспен сапармен барған депутаттар бұл мәселені алдағы 2-3 жылда шешу керектігін баса айтты. Тақырыпты осы өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтасын. Ғалимзан Минхайыров 2021 жылы Маңғыстау облысынан Мамлютка қаласына қоныс аударды. Мақсаты кәсіп ашып, мал шаруашылығымен айналысу еді. Қазір 20 шақты қой бар. Енді оның жүнін кәдеге жаратуға ниетті. Өзім грант бойынша осында мал шаруашылыққа кірістім. Сол қойлармен айналысып жатырмын қазір. Жолдасым да грант алған еді. Көрпелерді тігіп, соған кірісейін деп еді. Әдемі тіккен жакеті бар қойдың жүнінен. Былай жеңіл, әдемі. Енді білмеймін, осы жақтарда адам ала ма, алмай ма. Биыл солтүстік Қазақстан облысына қоныс аударушылар мен қандастарды қабылдау үшін 2700-ден астам квота бөлінді. Келген ағайынға материалдық көмек беріп, баспана сатып алуға ел қазынасынан 2,1 миллиард теңге бағытталды. Қазір оның жартысы игерілді. Қазір біздің облысымызда 5000 астам осы бос жұмыс орындар бар. Жалпы ең көп біздің ауыл шаруашылығы және білім саласында және тағы да басқа енді керек мамандар керек бізге. Келесі жыл тағы да 2000 астам квота беріледі. Солтүстікте маман тапшылығы өзекті мәселеге айналған. Аймаққа келген парламент сенатының депутаттары халықты көптеп тарту үшін жаңадан бағдарлама керектігін алға тартты. Мен ойымша үлкен мән беру керек, бұған мемлекеттік арнайы бағдарлама. Мысалы, серпін деген жастарды оқыту бағдарламасы болды ғой. Сол сияқты жұмыс істейтін азаматтарды жерді игеруге, осы жердің өнімін алуға, Қазақстанның мына кең байтақ жерін дұрыс пайдалануға бағыттайтын мемлекеттік бағдарламаның егер несі жобасын жасаудың да осы мәселелерді қарастыратын боламыз. Жалпы жыл басынан бері облысқа оңтүстіктен 700-ден астам отбасы көшіп келді. Тағы 69-ы Ресей және Моңғолиядан қоныс аударды. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Хабар 24. Оралда жолақысы қымбаттауы мүмкін. Баға бұған дейін 80 теңге болса, енді 120 теңгеге көтерілу ықтимал. Қалада жолаушы тасымалымен 6 компания айналысады. Кейінгі жылдары жолақыны төлеу электрондық жүйеге көшілді. Тасымалдаушылардағы биыл 5 миллиард 385 миллион теңге субсидия төленіп отыр. Кәсіпорындар болса, шығынын жаба алмай отыр деп орал басшылығы. Дегенмен қоғамдық кеңес мүшелері бұл бастаманы бірден қолдаған жоқ. Мәселе қалалық мәслихатта қаралады. Тариф бекітілген жағдайда 7 жасқа дейінгі балалар, алтын және күміс алқа иелері мен бірінші топтағы мүгедектігі бар адамдар тегін жүреді. Сондай-ақ Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне автобуспен қатынау ақысыз. Дегенмен жасы біразға келген ардагерлердің қоғамдық көлікті пайдалануы екіталай. Сондықтан дәл осы бастама тұрғындардың наразылығын тудырды. Егер жолақыны көтерсек, алдағы 5 жылда автобус паркын толық жаңартып, қызмет көрсету сапасын арттырамыз. Маршруттардағы автобус санын көбейтеміз. Ескі тариф шығындарды жаппайды. Жолаққа қазіргіше қалатын болса, субсидия көлемін көбейтуге мәжбүрміз. Тағы қосымша 2 миллиард теңге керек. Ал ондай қаржы бюджетті тапшы. Мен қарсы болдым, себебі келтірген қағаздары, сандары көңілімнен шықпады, себебі біраз санды көрсеткен, бірақ керекті сандарды көрсетпеген. Ол перевозчик компаниялардың қанша табыстары бар екен. Айтылып жатқан әңгіме, келесі жылдан бастап бәрі жақсы болады, ешқандай очередь болмайды. Қалай адамдар сыймай жүреді, дәл солай сыймай жүреді таңғы уақытта. Қалай автобустар жаңарылған жоқ, дәл солай мен жүр.
Атырауда әкелі балалы Мырзағалиевтер жол құрылысында абыройлы еңбек етіп жүр. Дүйсенбай Мырзағалиев қосылуымен бірге өңірдің көлік инфрақұрылымының жақсаруына үлес қосып келеді. Әкелі балалы жолшылармен әріптесіміз тілдесіп қайтты. Сырым Датов атындағы көшенің 4 шақырымы жыл соңына дейін пайдалануға берілу керек. Сол үшін Дүйсенбай Мырзағалиев секілді мамандар таңның атысынан күннің батысына дейін тынбай еңбек етуде. Ол төселген асфальттың нығыздалуына жауапты. 20 жылдық тәжірибесі бар жолшы жауапкершілікті жоғары қояды. Мынау қазір енді мокрый смес деген мынау енді ат сеп, шем, бәрі арасы мынау осылай каток басқанда мынау көктің болып қатып қатайып. Сосын осының орнына 3 слой асфальт түседі. Катайлап біздер катайлап болғанда 30 сантиметр болу керек қой. Оның жаңа біздің өз артымызда тексереді. Оның лабораториясы бар, жаңа контрольгасы бар. Мынаның тығыздығын бәрін қарайды. Дүйсенбай Мырзағалиев қосылын осы салаға бейімдеген. Үлкен әлшер басқа бригадада жұмыс істейді. Өз секілді ауыр техниканы тізгіндеген. Ал Алиханы шағын жүк түйгіш көлікті жүргізеді. Бала кезінде әкесімен жұмысқа еріп келіп, қызығушылық оянған. Біз кішкентай кезімізде папаң қасына еріп келетін болдық. Осы жұмыс жасағанын көріп, содан кейін қызығушылығымыз басталды жұмысқа деген. Осы жұмыс өзіме ұнап қалды. Өзіміздің қаламыздың жолын көркейтіп, сосын осы жұмыста қалып, осы техника отырдым. Биылдан бастап оған дейін күректе рабочий болып жасадым. Әкесі үнемі жұмысқа жауапты әрі тиянақты болуды ұлдарының есіне салып отырады. Өздері әріптес болғаннан кейінде жауапкершілік жүгі ауыр. Мырзағалиевтердің әулеті деп айтайық, үш екі баласы бар. Өз әкесімен үлес қосып отқан үлестері көп бұл жолға енді. Еңбектері бағаланды. Осы жақында баласына грамота алды, премиялар алынып отыр. Биыл Атырау облысында 120 шақырымға жуық автокөлік жолы жөнделеді. Бұған дейін басталған ірі жобалар жалғасын тауып, ауыл көшелерді жаңғыртылады. Осы саладағы маман тапшылығын ескерсек, өңірдегі жол құрылысында күндіз-түні тынбай еңбек етіп жүрген Мырзағалиевтердей отбасының үлесі зор. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Хабар 24, Атырау. Жезқазғандық қолөнерші Сәбира Өткелева ұлттық үлгідегі бас киімдерді күнделікті өмірде киюге ыңғайлы етіп тігудің жолын тапты. Ол ұзақ жылғы зерттеу нәтижесінде пішіндеу, безендіру бойынша бірнеше әдісті қолданысқа енгізген. Шебердің қолынан шыққан дүниелер сұранысқа ие. Сәбира Өткелева бала жастан тігіншілікке үйір болып өскен. Жезқазған университетін тәмамдаған ол бұл істі 40 жыл бұрын қолға алған. Өйткені қазақ қыздарының киімінде көшпелі ұлттың қатпарлы тарихы қатталып жатқандай дейді. Кейіннен көпшілік сұранысына орай сол бас киімдерді өзі де тіге бастады. Қол өнерші шағын ғана баспанасын шеберханаға айналдырған. Қазір ол қыз келіншектердің жасына байланысты киетін бас киімдерінің 20-ға жуық түрін тігеді. Мысалы, мына жерден шашпау деген өңір жиек деген болған, соның бәрі анау қыз баланың даладан келатырғандағы шашпауының шылдырлап келатқанына қарап, оның мінезіне дейін білген. Одан кейін жаңа сәукеле күйеуге шығардың алдында жаңа шешесі апарған сәукелені өзі тігіп өз қолынан. Содан кейін ол бір балалы болғанда кимешек киген. Ұлттық киімдерді мерекеде ғана іздейтін кездер де болған. Ал қазір керісінше сәні мен салтанаты жарасқан этностильдегі бас киімдерге сұраныс артқанын айтады қолөнер шебері. Сондықтан анасынан дарыған өнерге немерелерін баулып жүр. Менің балаларды біздің қазақтың қыз балаларын осы біздің қазақтың қолөнеріне өзінің киіп жүретін киімдеріне үйрету өз немерелерімнен жаңағыдай үміт күтемін. Мынан стекпа бүгін мынандай жаңағыдай ой ояйық па деп солай жүгіріп келгенде өзім қуанып қаламын. Қыз келіншектердің бас киімдері көбіне әшекеймен көмкеріледі. Қолөнерші бұл жерде де ескере кететін бір жайт бар дейді. Әйел жасына орай бас киімдегі әшекей көлемі де өзгеріп отыруы тиіс. Сәбира Өткелева ұзақ жылғы зерттеу нәтижесінде бас киімдерді пішіндеу, безендіру бойынша бірнеше әдісті қолданысқа енгізген. Жезқазған музейінде жұмыс істейтін ол арнайы шеберлік сағатын өткізіп тұрады. Онда кейінгі буынға ұлттық бас киімдер тігумен қатар олардың тарихы жайлы дәріс береді. Елдос Кәкенов, Нұрбол Үздікбаев, Гүлшахира Серікбаева, Хабар 24, Ұлытау облысы. Оралда күйші дәстүрлі әнші Мұрат Каримулиннің 70 жылдығына арналған еске алу кеші өтті. Мазмұнды шарада көз көргендер оның еңбек жолы жайлы естеліктермен бөлісіп, өнерпаздар шығармаларын дәріптеді. Мұрат Каримулин қазақ өнерінің ғана емес, отандық журналистика саласының дамуына үлес қосқан. Телеарнада дыбыс режиссері, редактор қызметтерінде болып, музыкалық бағдарламалардың ажарын ашты. Оның сыршыл күйлері мен терме толғаулары халық жадында дейді замандастары. Аяулы асыл досымыз,
öz mamanın maytalmanı, Murat ben kanşama haberler jasadık, haberlerde jürgüzdü, senaryen jazdı. Bu haberlerden jürgüzüp oturganda domrasını koluna alıp, özü de termenle tartatın. Sol haberler kazır Kazak televiziyasının altın korunda saksalgan. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтарымыздар.